Жалғыздық тек қана Құдайға жарасады деген сөз бар. Мен ойлаймын, махаббат сезімі ол жасқа қарамайды. Ең бірінші сен именно сол жанды тапсаң, вот бақытты болсаң, сол ғой. Енді болашақта тұрмысқа шықсаң, қандай жігітке шығар едің? Именно мені, маған келгенде мені түсінетін, мені аяйтын, маған мәпелейтін. Мәпелейтін, чтобы было на кого положиться. Өйткені мен енді былай қарасаң, я уже кит да, үлкен балықпын да. И мысалы, мен қазір тұрмысқа шықсам, сол үлкен балықты аквариумға тығып атса бар ғой ана жігіт, я не смогу. Ну, во первых, я и не пойду за такого замуж, понимаешь? Жалғыздық тек қана Құдайға жарасады деген сөз бар. Мен ойлаймын, махаббат сезімі ол жасқа қарамайды. Ең бірінші сен именно сол жанды тапсаң.